Эфирде Дагыстан радио. Сөйлей Махачкала. Ассаламу алейкум. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңлаучылар. Москва заманы 7 саат 10 минут. Бүгін февраль айын 20-сы хамис күн. Дагыстан радионы кумук редакциясы өзүнүн хамис күнгү берилиштерин баштай. Эфирде яңылыклар деген информация программа. Дагыстан Республиканы башчысыны 2014 елны февраль айын 18-ней карары булан, Дагыстан Республиканы хукуматыны председателіні заместителінің кулуғына Арсен Махамматович Хасанов белгіленген. Карар кол салған күннен тутып күчке кире. Арсен Махамматович 1975 елла ДССР-ні Кайент районыны Усимикент юртына туған. 2002 елла Москвадағы юристлер хәзірлеген Пачалық академияны биттірген, юрист Илмуланы кандидаты. 2002-2004 елларда ескерілген академияны аспирантурасын оқу биттірген соң, 2007 ел болғанша Красноярск районы Норильск шаһарыны прокурорының көмекчісі, 2008 елла Маңғышқала шаһарыны Ленин районыны прокурорының старший көмекчісі, Чарада районыны прокурорының көмекчісі болып ішілеген. 2008 елда Арсен Хасанов Райсе Федерацияны юстиция министрлигине Москва шаардагы управленияны бөлүгүнүн начальниги. Арадан бир ел өткөн соң Райсе Федерацияны юстиция министрлигине Москва шаардагы баш управленияны бөлүгүнүн начальниги. Москва хукуматыны Москва административ ел инспекциясынын управленияны начальнигинин заместителинин кулугуна белгиленген. Райсе Федерацияны юстиция министрлигине, Райсе Федерацияны юстиция министрлигине Москва шаардагы баш управленияны хурметлөө грамоталары, Райсе Федерацияны юстиция министрлигине аракатчылык үчүн деген 2-чи даражалы медали болан саугатланган. Арсен Махамматович Хасановга яңы белгиленген ишине үстүлүктөр юрайбыз. Дагыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов Райсе Федерацияны Амалык Советине секретарыны заместители Владимир Назаров улан бирге жиняатчылыкка каршы комиссияны кеңешин өткерген. Кеңештин барышында Дагыстан Республиканы топурагына жамият амалыгыны ва низам болдурууну белгилештирмек үчүн жамият политика халыны жоролаштырууга байлаулуу кошум чаралар арага салынып ойлошулган. Аслы халла сөз миллет аралыкланы тармагындагы эрешүүлөрүн алдын алууга ва юрутлаштырууга байлаулуу масалалар хакында жүрүлген. Кеңештин ишине Дагыстан Республиканы халык жыйынынын председатели Хизриших Саитов, хукуматынын председатели Абдусамат Амитов, Дагыстан Республиканы башчысыны ва хукуматыны администрациясынын ел башчысы Рамазан Алиев, Дагыстан Республиканы Амалык Советинин секретары Махамат Баачилов, Дагыстан Республиканы хукуматыны председателинин заместители Рамазан Жафаров, шолайда республиканы күч ведомстволарыны ел башчылары ва вакиллери ортакчылык эткен. Жыйынга чатырып, Абдулатипов эскерген эмек Владимир Назаровно кеңеште ортакчылык этүү Дагыстандагы жыйынчылык ва экстремизмге каршы абышууга федерал ел башчылар улуу маана бергенин аңлата. Жыйынчылыкка каршы иш көрүлген комиссияны кеңешлери ар өткөрүлгөнүнө дагыдан дагы пайдалуу була. Негетүгүлле, жолугууларда биз кабыл этилген карарларды жашоого чыгарылуун каттык үйдө талап этебиз. Ондон ары да биз жерлердеги муниципал курумдарды ва комиссиялардын ишине тергөө беребиз ва амалык федерал кулугуну, ич иштер министрлигине башка ихтиярлар жаклап органдарынын көмөктөшү менен улардын даражасын арттырмага бажарыла. Рамазан Абдулатипов эскерген эмек республиканы күч ведомстволору улуу иш өткөрө. Арттагы вактылерде бандит группаланы жок этмек үчүн хас операциялар өткөрүлген. Владимир Назаров өзүнө сөйлөгүнө эскерген эмек Дагыстанга эткен өзүнүн сапары Райсе Федерацияны территория бүтүнлүгүнө ва өз теричилигине этилген коркунчулукка каршы иш көрүү деген асылуу темага байлаулуу Амалык Советине кеңешине азырлануунун өлчөгүнө өткөрүлө ва Райсе Федерациянын президенти Владимир Путиндин буйругу булан байлаулуу. Амалык Советине секретарынын заместители арттагы үч жылдын ичинде жыйынчылыкланы санавун кереңге кемитмей бажарган.
террорчылыкка ва экстремизмге каршы иш көрген ихтиярлар яклау органларынын ишине өр баха берген. Теги баарда кас этүүлүгү да карамайлы, Дагыстандын топурагына оллор булаңгы террорчу группалар, 200 актив боевик ва көп санаудагы көмекчилер өзлөрүн иш көрүүгүн узатта. Кеткен жылда олар 170-тан артык жиняччи ишеткен. Саулай Темиргазы Кавказны топырағына ешауға чыққан жиняячылықланы умиме санауыны 82% Дағыстаннан өткерілген. Жиняячылықланы алдын алыма үшін яңыз күч структураланы қас тетулері таман етмей. Шон үшін политика, экономика, социал, жәмият, баялы құралланы көмеклігіде болмаға керек. Дағыстанны көп милетлігі, тергеуіні ва аяп янашығыны талап етеген республиканы өктемлігі санала. Деп тамамлаған өзіні сөзін Назаров. Эфирде яңылықлар деген информация программа. Дагыстан Республиканы халық жиынына парламентный спикері Хизри Шысаитовны ел башчылығы булан президиумны генеш өткерілген. Генешні барышына февраль айын 27-ні өткерілежек Дагыстан Республиканы халық жиынына 34-ші сессиясының гүлік низамы арға салынған. Дагыстан Республиканы халық жиынына кезілі сессиясына 15 масала арға салынған деп көз алға тұтылған. Масалалан арасында Дагыстан Республиканы пачалық ва муниципал еслегеннеге топратланы яшаулы құрылыш кооперативлеге тапшыруына ақыннағы ва Дагыстан Республикадағы ярашыулық судияланы ақыннағы заколлар бар. 34-ші сессияны барышына 2013-ші елыны Дагыстан Республиканы хисап беру палатасыны еші ақыннағы хисап беруге тергеу берілешек. Дербен шарға 2000 ел бітейелікке байлаулы шақлыға хазірленуге байлаулы баялыққа тыңланыжақ. Депутатлар сессияда бірнеше кадр масалаға да қарамаға көз алға тұтқан. Кеңешні барышында Дагыстан Республиканы халық жиынының депутаты, Раисяны патриотлары деген фракцияның елбасшысы Эдуард Хидиров, Олимпия ойылар юрілеген Сочи шарғы еткен сапара ақына хабарлаған. Олимпиада өр дәрежеде юріле. Олимпия бауына Раисян регионларының экспозициясы да өткеріле. Оланы арасында Дагыстанны бөлігуді аслы ерін тұта. Хизри Шысаитов ескергені емек олимпиада бізін саулай үлке терге үйретеген спортыны дүния байрамы санала. Біз телевидениядың таба ярышлаға қарап, өзі-бізіні спортсменлеріміз үшін сүйіне біз. Ва бізін үлке өмеме команда есапта бірінші еріні алажақ деп үмінтете біз. Бізде шолай өлчеуде ошашлы чаралар өткермен қаст етімі керек біз. Дагыстанна Матлас деген турист комплекс құрула. Ақуша районына да таулы жалар базасы ба тармақлар ішлей, деп ескерген Хизри Шысаитов. Яңылықлар деген информация программаны дауым етебіз. Дагыстан Республиканы юрт хозяйствова ашамлық малар министри Баттал Батталов Ираннан келген делегация влан юрт хозяйство тармақтағы бірге үш көрігіні аслы елларын арға салып ойлашқан. Онан алда Баттал Батталов Ираннағы Гүн Туыш Азербайджанны аграр ведомствосына елбасшылығы деген Алирез Ахабалайны Ираннан келген делегациясы влан елыққан. Елығыда министрні Дагыстанға келгені сай алы делегацияның шелелеріні баракалла білдірген, ва екі яққа пайдалы боларда бірге үш көруге инанағанын ескерген. Өзгезігені қонақлар Дагыстан ақынна толуңған хислері ақынна айтқан. «Біз Дагыстанна биринчилейбиз, мунна пайдалы ишни яшауға чыгарма була», деп ескерген. Ва «Гүн Туыш Азербайджан юрт хозяйство өсүү ақынна да хабарлаған. Гүн Туыш Азербайджанна 4 миллион адам яшай, шолан 23% юрт хозяйство була машгул. Азербайджан соған, картоп ва помидор өстіруде Иранна бірінші ерде, қоз өстіруде екінші ерде ва алма юзін болдыруда да дөртінші ерде деп сапылана, деп ескерген Аққабалаев. Ол дағы да білдірген емек Асухалла Гүн Туыш Азербайджан әр ел Россияға 250-300 миллион долларға тең мал ебере. Оннағы юрт хозяйствоны 50% машиллештірілген. Оның айрыда овышляны істелік болан өстіру өр дәрежеде юрулі. Соңна Иранны вакили Дагысталы юрт хозяйство мал болдыручыланы муштарлығын көтірмей болаған проектіні хақынна хабарлаған. Елоғыны барышынна екі даяқ. Юрт хозяйство тармақта бірге іш көрігіні аслы елларын арға салған. Шо аслы масалан арасына юзімні сақлауыны ва ішлетуіні хақыннағы. Дагыстанна сүт ішлетеген идаралаға, істелік болан овышлар өстіреген идаралар құрығыны имкалылар хақыннағы масалар кере.
Лақырлашуыны барышына республикада құш сақлайған комплекслеріні ашуға, логистика центрларын өсуіне инвестицияларын құрушауыны масаласына асылу тергеу берілген. Елуғыны ақырына Ахабалайны Дагыстанның юрт хозяйства ашамлық маллар министры шо масаланы мекелі күйді араға салып өлешмау үчін өз ватанына чақырған. Дагыстан республиканы башчысыны ва хукуматыны прескуллуғынан бізге білдіреген емек Ставрополя Райсе Федерацияны юрт хозяйства министры Николай Федоровны ел башчылығы болан 2014 йылла язбашқы аулақ ішлені өткеру ва Райсе Федерацияны Темірғазы Кавказ федеральны округа кереген сүбеклеріні агропромышлені комплекслеріні управленелеріне аулақ ішлені өткеруге байлаулы алғасаулы көмек көрсету масалалаға бағышланған ведомство ара кеңеш өткерілген. Кеңеште Дагыстан делегацияның басшысы, Дагыстан республиканың хукуматына председателінің заместителі Шарип Шарипов ортақчылық еткен, араға салынған масалаға байлаулы маалымат беріп сөйлеген. Өсімчілік ва өсімділіктерін қорғап сақтау департаментінің директоры Петр Чекмарер Қыбыла Темірғазық округларда язбашқы аулақ ішлігі әзірлік көру чараларының барышы ақынына маалымат берген. Көз алға тұтылған плаланы яшауға чығару көбісі алла құрым технология чараланы саниялы өткеруден ва язбашқы аулақ ішлені өткермеу үшін тиішлі қарж бұлан өз заманына тәтмін етуден әсіл болажақ. 2013 yılla 2012 yıl bolan tengeştirgenine et bolduruu 13.2% artkan, 384.4000 tonnaga yetişken, süt bolduruu 1.2% artkan va 673.000 tonnaga yetişken. Olayda Qıbıla Raysiyanı hayvanların cısların yaxşılaştırı bulan maşğul xəzəyistvaları 2013 yılla satxan ulu müyüzlü hayvanların sınavı 3505-ki yetişkin. Şolanı 1178-in regionundan tıştağı xəzəyistvalığa satılğan neytürüp, genişte özünü söylüğünü hayvançılıq departamentine yolbaşısı Vladimir Labinov, Raysiya Federasyonu Qıbıla Temirğazı Kavkaz Federalin Okruqtağı giregen sübetlerini agropromışlenini komplekslerini upravlenge лерин ёлбашчыларына болдурулаган сүтнү санянына тергеуун бактырмага керегин айткан. Кеңештин ахырында Россия Федерациясынын юрт хозяйства министри Николай Федоров ва Ставрополь крайны губернаторуна борчуларын күтөгөн Владимир Владимиров журналистлердин суроолоруна жоопторлор берген. Россия Федерацияны президенті Владимир Путин Олимпия ойылары өткерілеген Сочиде Дагыстан Республиканы экспозициясына қараған. Өткен соңғы күн Владимир Путин 22-ші Олимпия ойыларын өлчеуіне өткерілеген Россияны регионларыны экспозициясына қараған. Олимпия ойылары башланған нөмерлі Дагыстан экспозициясы бұлан күнне 50 мінге жуық адам таныш бола. Экспозицияға қарамаға келген Россия Федерацияны президенті Владимир Путин Дагыстан Республикаға ва Ингушетияға сауғатқа өзінің қолбасын қойған. Әр экспозицияға, выставкаға қарама келгелерін тіреуін тартаған күйде, әр регионны өз теречелігін көрсетеген, табиатны, тарихны, маданиятны, инші саниятны хайран бөліклері бар. Барда стендлер өзлене этнокультура башқалықларын қарағалланы есінні қалаған күйде көрсетеген яңы технологиялар бұлан ясандырылған. Мисал үшін Темірғазы Кавказ федеральный округның стендлеріне регионны республикаларыны туристлені тергеуін тартаған тарихи мағыналы ерлеріне қарамаға болаған күйде тырнамалар бар. Республикаланы хақына хабарлайған фильмлер, роликлер юрліп тұра. Экспозицияға қарамаға келген Олимпия ойыланы гүміш сауғатларына ес болған Федор Климовны ва Ксения Столбованы Дагыстанны бай тарихи инчі Саниятова халық чебер ішлері тергеуін тартқан. Башына маданият министрі Зарема Бутаева да бұлан Дагыстан делегация спортсменлені үстілілер бұлан құлаған ва сауғатқа балқар құммалар берген. Олар да өз кезегінде сауғатқа өзлерінің қолбасыларын қойған. Олимпия ойыланы ябылуына дағыстағылар ортақчылығы тежек. Мұрат Кажылаевны инчі санет школасыны Гунип деген вокал ансамбли Россияны шаарларыны хорының составына Сочидегі Олимпия ойыланы ябылуына ортақчылығы тежек.
Москвада Гунип ансамбли вокал программасын өр дәрежеде көрсеткен соң, яшляну хоруна кошманы тиешлі көрген. Яшляну хорун белгілі режиссер Валерий Гергиев құрған. Безін республикадан Олимпия ойылан ябылуына яш вокалистлерден айры Лезгинка деген Пачалық академия ансамбліде ұртақчылығы тежек. Россия Федерацияның темір ғазықта шары Санкт-Петербургта Афганистаннан совет әскерлері чығарылғалы 25 жыл бітейелікке бағышланған шаралар өткерілген. Шо чараларда Афганистанна әскер борчын күткеллер, Россияның қыса салар құлығыны темір ғазық ғумматыш регион центрының начальнеге, іч құлығыны генерал-полковнеге Шамсуттин Дахиров, Курбан Халиков, Шеймардан Умаров, Мирзамахамат Махаматов ва өзгелер ортақчылығы өткен. Чараны барышына штабны начальнеге Темирғазықдау округыну әскерлеріні командующийінің бірінші заместителі генерал-лейтенант Андрей Картополов, әскер құлықшыларыны ва ветераланы бір бөлігіне генерал-майор Валерий Марцинюкха, Василий Гвоздецкийге, Владимир Верлинге ва Юрий Бакунге Афганистанна дау афалатлар тамалмаңалы 25 жылы ен юбилей медаллар тапшырған. Сіз өзіңізді ватанны алдындағы әскер борчығысын намыслы күйде күткенсіз. Афган дауының қалы отынан өткелені игітлері ұлы ватан дауда ортақчылық еткен біздің аталарымызны, ұлы аталарымызны игітлеріне тең мола. Біздің ватанымыз үшін еткелерігізіні біз ұнытмажақпыз. Санкт-Петербург әр заманы да сізім мұлан. Шыны бұлан бүгінгі яңылықлар деген информация программаны тамамлайбыз.